Үкімет тағалдады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова көш-қон туралы заңға өзгерсеніп, оралмандар азаматтықты бір жылда алатынын және олар қай аймаққа баратын өздері білетін айтқан. Өкінішке қарай бұл жасалып жатқан жоба ғана болып шықты. Мына 13 жылы қабылданған заңға сәйкес көшіп келген ағайындардың Қазақстан азаматтығынан құқысы тек 4 жылдан кейін ғана болып еді. Енді мына қазіргі біздің ұсынысымыз бойынша көшіп келген соң ықтияр хат алған соң бірден азаматтық алуға құқысы бар. Осындай жеңілдіктерді кіргізетінін қазір көші-қон саясатының тұжырымдамасын жасап, аманшылық посольство 1 маусымға шейін әділет министрлігіне кіргізбекшіміз. Содан кейін 3-4 айдың ішінде заң жобасын жасап парламентке ұсынамыз деген жоспарымыз бар. Әлбетте үкіметтің азаматтыққа қатысты мұндай әрекеті арғы беттен келген ағайынның ашу ызасын тудырмай қоймайтыны тағы анық. Оралмандар қаңғып тамақ іздеп келген жоқ. Біз тек қана осы Қазақстанның тәуелсіздігін аңсап келгенбіз. Мың жерден шақырса да оралман келмейді. Соңғы уақытта оралмандар өз бастарындағы жағдайдан бөлек елдегі шетін шаруаларға да араласа бастады. Мұндай белсенділік Қазақстандағы ахуалмен байланысты. Ал олардың пікірінше, мәселе атаулы елдегі бір адамға барып тіреледі. Осы жасап атқан өзі кім? Қазір сот өзі нақтылы шешім шығара ала ма? Шығара алмайды. Президентке қарайды. Сенат бір заң шығара ала ма? Шығара алмайды. Президентке қарап отырады. Мәжіліс бір шешім шығара ала ма? Шығара алмайды. Біліп отырсыздар, көріп отырсыздар, бүткіл бесіктегі бала да біледі оны. Сонда осын жасап отырған осы бір адам ғана. Азаматтық алуға қатысты жобаны парламент талқылап, президент мақұлдай ма? Ол жағы әзірге белгісіз. Ал статистика соңғы 23 жылда 944 мың қандас елге қоныс аударғанын көрсетеді. Бұл Қазақстан халқының 6% құрайды.